Мен қиналдым, мен 10 жыл өмірім өтті. Сонда қазақ болғаным, қазақ болып туылғаным үшін мен өкінемін кейдесі, өкінемін кейдесі. Не үшін қазақ болып туылдым деп. Сонда басқұрт отан үшін тұрады, біз қазақ үшін тұрмаймыз ғой енді. Ей, мен де атбылдай азаматымын ғой қазақтың. 34 жасқа келдім міне. Қазақстанға келген 15 жыл болды. Не азаматтық бермесе сонда не болып кеттік біз сонда? Бүкіл неге жіктейсіз? Сонда қазақ болып туылған үшін біз кінәліміз ба не? Сонда бүкіл қазақ өсіп қаңғырып жүру керек па не? Сонда ой, отанымыз ой, енеміз деп келген міне 10 жыл болды ғой, 10 жыл бойы осы паспортты аламасақ, не азаматтық аламасақ сонда біз кімбіз? Сонда біз неге айтсын сонда? Ömür boyu östüp östüp ömür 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 ne ünemezsek ne zemyan ne palata kalıp olamazsak ne kazak bol ömür sürüm östüp ömür ömür östüp kötem bana ne gerek sağda ömür boyu kıtay boyu östüp kötemizsek gülekemizin de ömür boyu şimdi kayıt badım boyu östüp boyu oy bay oy bay oy bay men baylayın kötem ne gerek sen de alak kötem boyu sürüm gireyim ne gördüm ben ne ne pasporum göz tüyençmen kutayım vermegen düşün men setke kakmaktağın düşün men sizlerge işte men ait badım boyu gülekem ne kıtay мен ғана уайымдым ғой қайғым жоқ қой мен әдейі сізге салдым міне мүсір жілік салдым мына мүсір жілік іші біреу бар ма міне көрдің ба мен мүсірдің артық ештеңе жоқ қой күлеке мен бүгін әдейі осы үйден салдым күнара мен талай кәуеге барып талай оқығанда сұрадым сонда мен ешкімге керек емес бір қазақпын ғой міне әй мүсір жілік көтеріп барып міне қараңыздар мен қолымда міне мүсір шелек мүсірный пакет міне телефон зарядкасы отыруға азы қалды міне көріңіздер міне көнесі мыналар көнесі бұны қалай істеуге болады не істесем болады басым қатып кетті да жоқ осымен жүре берейін ба ол тек қана мен консулға барып жаңалап кеттім да тек қана осыны жаңалап бере береміз дейді да жаңалап беріп жатыр да маған былай деңіз былай деңіз де сол бір мен енді мен ойлағаным сол азаматтық алмасам жақсы еді дегенім ғой бұны не қытай ауыстырып бермейді екен қызыл паспортқа ауыстырып берсем бермей қойды бұндай паспорт алып алып шоба жүрген балалар көп ше бұған әкең қытайға арыздану керек па халықаралық ұйымға не істеуге болады екен деп кейде бас қатып кетеді жағаш аға бұл ана лүшінжің екен ғой лүшінжің екен мынау сонда қытайдың әлгі саяхаттау паспорты екен мысалы әр мемлекетке саяхаттап жүре беруіңе болады екен үшінші бір елге неге шығуымызға болады екен бұнымен мынаны енді бізге ана қоңыр паспортқа ауыстыру үшін қытайға барып ауыстырып кел дейді да мен әлгі қазақстан үкіметі азаматтық бермейді деген бұмен бұмен келісімшарт жоқ дей ма бірбірбір дейді мынау уақыты 2 жылдық екен бірталай кісілерден сұрастырып көргенімде бұны әлгі қытайдың да бір жоғары лауазымды қызмет істеген анау мынау қылған сондай адамдарға береді екен мұндай алып алып жүрген оралман балалар көп аға содан кейін біз азаматқа жолдайды деп талай жерге бардық сөйтсек 2 миллион теңге 3 миллион теңге сұрайды да біз беріп көрдік талайына шықпай қалды ешқандай бір тал парақ сызбаған ғой енді менен басқа тағы бір балалар берді 2.5 миллион теңгесін төлеп енді олар шыға ма шықпай ма мен де білмеймін олар айтып қояды шығады деп мен айттым ей бітпейді дедім мен енді осыны бір жоғары жаққа жеткізіп бір талқылап көрсеңіздер дегенмін ғой енді сол енді бұл қазақстан бәрібір азаматтық бұмен бермесе не қылмаса бұл әкең қор болғанша сол ебін тауып шетелге кетіп қалсақ деген ғой босқын болып бәрібір бізге қарағанда сіздердің көрген білгендеріңіз көп қой бізге қарағанда біраз заң білесіздер танитынкейін таныс білістеріңіз көп біз қарапайым әйтеуір повар болып істеп жүрген балалар көп те заңды білмейміз одан көп те оқымадық қалыпты ғана жүрген адам соған сіздерден енді жөн сұрағанымыз ғой қазақтың біртуар жанашыры сіздер ғана ғой бірдеңе болса сіздерге ғана жүгінеміз сіздер болмаса қайтетін едік деп дейміз кейде
Мега алып отурмуз го, ошо мен сиздер азаматка жолдоолоруңар болот, ошо мен жолдойсуңдар, ошо мен ошо азаматка аласыңдар деп бизге берген го ошо. Бол, бол. Несин Казакстан келип болсун, алиментиге салага салчу күн экен мен. Не ар эмес, не бермес, не азаматтык бермесе, не кылмаса. Белди бекен буган бир братандарга, агаларга мен бардым. Артына үчтүм. Көрдүм. Не адамас бересе не истейбиз мындан? Сонда биздин казак деп Казакстан келгенбиз, не болду? Мен кусак күбөсүнө өлтүрсө өлтүрбөйбүз. Мен тойдум, 10 жыл бою өмүрүм өттү кой, 10 жыл бою ойлош күлеге. Осунун баарын салчау эмнеге өмнөгө? Неге? Жаап, алиметтик жерге таратчы, мени ким бар дейсиң, мени ким бар сүйөтүн? Мен казак кунга неге бүйтүп коямыз? Сонда бирөөнү бул жерде казак болгон үчүн жаңатыбыз ба?